Белсенділер алдымен өздері дайындаған 9 бөлімнен тұратын азаматтық декларацияны таныстырды. Құжатта елдегі саяси қуғынды тоқтату, сайлау жүйесін реформалау, сөз бостандығы мен парламентаризмді қалыптастыру тәрізді бірнеше мақсат көрсетілген. Оған қол жеткізгенше тоқтаусыз жұмыс істейміз дейді олар. Әрбір Қазақстан азаматы, белсенді азаматы бізге қосыла алады. Үміткерлердің барлығын біз қабылдаймыз. Екіншіден тағы бір рет айтқым келгені, біз ешқандай саяси партиялармен қазіргі шетелде болсын, Қазақстанда болсын бірлестікте емес біз. Ол партияның артынан біз ешқандай қаржыландыру алмаймыз. Және ешкімнен ақша сұрамайтындарын айтады. Белсенділер билікке ұмтылмайды, елде демократиялық институттарды құруды көздейді. Я проснулся в стране, где название столицы меняют за один день, не спросив граждан. Я проснулась в стране, где нет свободы слова. Жаңа қозғалыс мүшелерінің әлеуметтік желідегі қарсылық әрекеттері қоғамда қызу талқыға түскен. Мен ояндым акциясын бастаған қозғалыс өкілі әрі актер Әнуар Нұрпейісов саяси ағартушылық қызметке кедергі келтіретіндер пайда болатынына сенімді. Оның айтуынша, қазіргі қоғамда таныс жүрудің өзі қауіпті. Әзірше шеттен бір үндеу хабарламалар келіп жатыр. Байқа деп, енді тиш жүр деген әсіресе ұлқықының өкілдерінен. Өйткені менің достарым сол жерде бар жұмыс істейтін. Солар арқылы маған өздерінің хабарларын жіберіп жатыр. Саяси журналистика зерттеушісі Молдияр Ергебековтің ойынша, бүгінгі қоғам үлкен өзгерістерге дайын. Ол тәуелсіздік алғаннан бері 30 жылға жуық уақыт ішінде Қазақстан билігі саяси мәдениет қалыптастыра алған жоқ. Сол себепті жаңа қозғалыс қажеттіліктен құрылды деп есептейді. Қандай да бір қысымнан қорықпайтын, нағыз азаматтардан тұратын саяси болмыстар пайда болды. Я бәлкім қысымды жасайтын шығарсыздар, бірақ біз бәріміз жаңағы жаңбырдан, нөсерден кейін шыққан саңырауқұлақтай көбейеміз дейді. Бұл өте маңызды. Қозғалыс Қазақстанда кезектен тыс президент сайлауының мерзімі белгіленіп, Алматыдағы марафон кезінде шындықтан қашып құтылмайсың деген жазуы бар плакат ілген белсенділер Бейбарыс Толымбеков пен Әсия Төлесованы қамауға алғаннан кейін пайда болған. Қозғалыстың өзге кейбір мүшелері де әкімшілік жазаға тартылған. Белсенді жастар қозғалысқа әлі де қосылып жатқандар көп болғандықтан нақты қанша адам мүше екенін айта алмады. Манас Қайыртайұлы, Азамат Жанғатов, Азат Ньюс.